Еркем, не істейін деп жатсың? Жеті шелпек пісірейін деп. Кел, мен саған көрсетейін, балам, қалай істеу керек екенін. И ботақаным менің, үйренесің өстіп. Самал да сондай не қылған. Болды, болды. О, маңдайым қашып келейінші. Шатаспа. Тезірек. Бізге айтады, одан мен де оған айтамын да, одан ол мамасы айтып береді. Мамасы сабақ болып жатқан кезде бізге ұрсады ғой. Одан мен ол кісіге сөз қайтарып бердім да, одан ол кісі маған ұрысты, директор шақырды. Еба, мә бар ғой, сол кезде бар ғой. Әкеліп беремін. Ойбай, ойбай, нағыз қайтер екен нағыз. Үндемеген сайын бұған қазір көрсетейінші мен. Саған апарып беремін. Е, не? Мен саған не істедім? Не болды? Не болды? Қойшы, сен де бір жеңгеге жақтасың. Жеңге саған не істеді? Айтамын мен сендердің апама. Қойшы, кетші бар. Апа, ана жеңгесі надоел уже. Бағана мені ана жақта сабақ ұрды, ұрысы маған.